президент кім болғанын қалайсыздар? Мен шынымды айтсам, президент, менің президентім деп шығып едім ғой, 19 жыл 19 мартта мен көп нәрсе айттым. Тікелей эфир жасадым. Сол кездегі менің айтқанымның 95% орындалды. Енді ол кездегі Тоқаев, ол жаңа система сдержек противовес дейді саяси. Солай болатын. Ол маған ұнаған еді. Қазір Тоқаев 100% билікті өзіне алды. Ол маған ұнамайды. Билік 100% бір адамның қолында болмау керек. Ол кезде Тоқаевтың қолында 40% болатын билік, 20% парламентте, 20% сенатта, 20% Назарбаевта болатын. Сонымен система сдержек противовес былай істеп тұрасың. Ана конкуренция болғаннан кейін Тоқаев сол кезде байқадыңыздар ма? Жақсы инициативаларды білдірді. Енді жоқ деп айтуға болмайды. Бүгінде болып жатқан жақсы тірліктер. Мысалы цифровизация. Бұл Тоқаевтың 100% еңбегі. Саған ұнай ма цифровизация? Қазақстан. Керемет па? Я очень был удивлен, когда приехал в Казахстан, как это за 5 минут можно получить документы, карту. Мен Қазақстан келіп қайран болдым, 5 минутта қалай документ, карта алатынына. Я сам с России. Мен өзім Ресейдемін. Как минимум неделю нужно было ждать, чтобы получить сбербанковскую карту. Бір жеті керек болатын Сбербанктың картасын алуға. Каспий и Ин я получил за один день, за полчаса. Это бір күнде жарты сағатта алдым дейді. Мінекей соған қайран қалып. Яғни Ресейде 7 күн істейтін нәрсені мен Тоқаевтың өкіметінде кезінде жұмыс істегем 99-2000 жылда. Ол кезде де Тоқаев осылай болған тұғын. Сол кезде келгенде қараңыздар, Қазақстанның күрт дамыған жылдары 99-2000-2001 жыл. 3 жыл істегенде. Ол кезде барлық күшін салып, инновацияны пайдаланып, экономика отқып кетті. Мен 98 жыл $1800 алған квартирамды 2002 жыл Тоқаев кеткен кезде биліктен $50,000 сатқан. Міне көрдіңіз бе, экономика қалай өсті. Сол сияқты Тоқаевтың өзінің мүмкіншіліктері бар, бірақ оның барлығы қай кезде болды? Тоқаев жаңағы анамен мынамен айтысып, тартысып тұрған кезде болды. Ал қазір 100% Тоқаевтың қолында билік болғаннан кейін мен білмеймін. Ал президент жаңағы сұрақтан айнып кетпейік, президент кім болғанын қалар едіңіз дейді. Мен айтамын, Қазақстандағы мысалы 19 миллион халық болса, 19 миллионның бәрі президент бола алады. 18 жасар бала да президент бола алады. Оған президент болу үшін бір аса даналық, асқан ақыл керек емес. Ең негізгі президенттің менің түсінігімдегі міндеті ол халыққа өзін билеуге, өзін еркін дамуына мүмкіншілік беру. Соған кедергі жасамау. Міне сол президент, дана президент. Бірде-бір президент өзі бізді алып шығамайды. Біз оған сенгенді қоюымыз керек. Халыққа мүмкіншілік берсін. Мен бүгін сізбен әңгімелескен кезде айтып едім ғой, демократияның даму жолдары деген. Қазір бізде, мен жаңа айтқан, сізге айтқанды айтайын деп отырмын да, 50 жыл бізді қинап, 50 жылдан кейін еркіндік берген кезде, біз ары қарай жаңағы демократияның балалық несі бар ғой, стадиясы, содан өтуіміз керек. Егер біз 50 жылдан кейін оны өтетін болсақ, онда не керегі бар? Детской болезни дейді демократия. Біз соны қайта айтып жатырмыз, қазір еркіндік бар. Біз өтек, басымыздан өтсін, қателігіміз, ананы сайлаймыз, ол өтірікші болады, мынаны сайлаймыз, ол аферист болады, сөйтіп біз басымызда әбден тауға тасқа соғамыз бүгінгі күнде. Мен өтіп алайын сол таумен тасты басыммен соғып, мен бала шағама таза демократияны қалдырып кетейін. Мінекей сондықтан айтар едім, Қазақстанда кім болса сол президент бола алады. 20-шы ғасыр көрсетті ғой, Саддам Хусейн тупой, фашист Гитлер мемлекет басқарды. Кім көрінген? Мал адамдар, оқу білмейтін топастар мемлекет басқарды. Яғни мемлекетті кім болса сол басқара береді деген сөз. Мемлекет басқаруға особый ақыл керек. Әрине дарынды, елін сүйген адамдар мемлекетін бірден дамытып жібереді. Бірақ ондайлар кемде кем өкінішті. Сол үшін біз мемлекет басқаратын адамды емес, мемлекеттік система үшін күресуіміз керек. Система әдемі болу керек. Өкінішке орай біздің операторымыздың айтуы бойынша біз тікелей эфирдің жаңа уақытына тығыздалып қалды дейді. Біз аяқтауға мәжбүрміз. Егер қызық болса комментарий жазыңыздар. Біз келесі эфирде тағы да шығуға бүгін уақыт бар ғой. Шығасыз ба? Қарсы емес па? Қалай эфир ұнады ма? Сіздің идеяңыз. Мен тікелей эфирге шыққан емеспін TikTok-қа, бірінші шығуым. Шықпа керек, чтобы активность болғандай. Шықпа керек дейді. Шығу керек дегені ғой, шықпа керек. Жарайды, рахмет сіздерге. Жазыңыздар және осыны таратыңыздар жан-жақта. Өкінішке орай біздің TikTok-та жаңа нелеріміз аздау болып тұр. Қайыр қош деңіз. Ассаламу алейкум. Енді расамыз. Енді расамыз? Түсінбедім, не деген сөз ол? Еще встретимся. Еще раз встретимся. Енді расамыз. Ондай сөз білмейді екем. Сау саламат болыңыздар. Сіздермен болған Бақытжан Көпбаев және Руслан бауырымыз. Әлі жолығамыз. Бүгін бәлкім жолығуымыз да мүмкін.